Сәлем, достар! Менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғаліммін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз химиялық реакциялардың типтері. Негізгі, біз бүгін химиялық реакцияның 4 типімен танысамыз. Жалпы химиялық реакция дегеніміз бұл дененің атом деңгейіндегі өзгерістер. Солардың негізгі 4 құрылымдық типін біз қарастыратын болсақ. Біріншіден, біз химиялық кейбір терминдерді қайталап өтейік. Бұл қосылыс, элемент. Осы екі ұғыммен тағы да бір қайталап танысайық. Қосылыс бұл екі не одан да көп атомнан тұратын химиялық қасиеті тұрақты зат. Екі не одан көп атомнан тұратын зат. Элемент бұл бір ғана атом түрінен тұратын зат. Бір атомнан құралған зат. Мысал келтіретін болсақ, қосылысқа. NH3 бұл қосылысқа жатады, ал N2 бұл элементке жатады. Яғни, NH3-те бізде 2 атомның түрлері бар, бұл азот және сутек, ал N2 азот молекуласы бұл элемент себебі бір атом түрінен құралған. Сонымен, біз осы екі ұғыммен тағы да бір қайталап өткеннен кейін реакция типтерімен танысайық. 4 реакция типі бар. Қазір шартты түрде мына әріптерді қолданамыз. А, Б, С және Д. А, Б, С-ді бұлар қосылыста элементте болуы мүмкін. Яғни, қосылыс бұл күрделі зат десек, элементті жай зат деп атауға болады. А, Б, С-ді бұлар элемент және қосылыс. Қосылыс. Енді келесі типтермен танысайық. Мысалыға, А деген бір кез келген затты алып, оған Б деген бір затты қосатын болсақ, нәтижесінде С деген жаңа зат түзіледі. Бұл реакцияның типі қалай ойлайсыздар? Не деп аталады? Дұрыс, бұл қосылу типі деп аталады. Яғни, екі заттың қосылып, бір заттың түзілуі қосылу деп аталады. Келесі реакция. Күрделі бір зат. Д деген бір күрделі зат екі ұсақ бөлшекке бөлінсе. Мысалға, А және Б. Бұл да реакция, себебі атом деңгейінде бізде өзгерістер болады. Бұл әріптер әрине шартты түрде алынған, бірақ бұлардың біз барлығын қосылыс немесе элемент деп қарастыруымыз қажет. Бұл реакция типін айырылу деп айтады. Айырылу. Яғни, бір күрделі зат екі ұсақ заттарға айырылып жатыр. Келесі типін жазатын болсақ, АБ деген бір күрделі зат алайық. АБ деген күрделі затқа С деген бір жай затты қосатын болсақ, бізде АС және Б деген бөлек бір жай зат түзіледі. Бұл жерде бізде АБ деген күрделі заттың орнына АС деген күрделі зат пайда болды. Яғни, Б-ның орнына С келіп орналасты. Нәтижесінде АС деген жаңа зат пайда болды. Ал АБ-ның құрамындағы Б деген зат бөлек шығып, жай затқа айналды. Бұл реакция типін біз орын басу дейміз. Яғни, С заты Б затының, АБ құрамындағы Б затының орнын басты. Және соңғы 4-ші типке АБ деген бір күрделі затқа СД деген күрделі зат қосатын болсақ, және нәтижесінде АС
плюс БД деген басқа күрделі заттар түзілетін болса. Бұнда, қараңыздар, АБ деген заттың орнына АЦ деген зат пайда болды. Яғни, Б-ның орнына С келіп, орналасты. Ал Б келіп, С-ның орнына Д-ның қасында жалғанды. Нәтижесінде АЦ және БД деген жаңа заттар түзілді. Бұл реакцияның типін біз алмасу деп айтамыз. Яғни, барлық төрт тип бізде қарапайым қосылу, яғни, жай немесе күрделі заттардың қосылып, бір заттың түзілуі, айырылу, бір күрделі заттың бірнеше жай заттарға бөлінуі, орын басу, яғни, бір күрделі заттың құрамындағы бір бөлшектің басқа бір жай затпен орын басуы, және алмасу, яғни, екі күрделі заттың құрам бөлшектерін бір-бірімен орын алмасуы нәтижесінде пайда болатын реакция типі. Осыған біз қазір мысал келтіретін болсақ. Бірнеше мысал жазатын болсақ, бірінші қосылу типіне бір реакция жазып көрейік. Қазір біз нақты заттар аламыз, яғни қосылыс немесе элементтер. Магниге оттек қосатын болсақ, бізде магнидің оксиді түзіледі. Теңестіреміз. Яғни, бұл жерде магний жай зат, оттек жай зат, екеуі қосылып, қосылысты түзді. Яғни, реакцияның типі қосылу деп аталады. Келесі реакция, сутек пероксидін алатын болсақ, сутек пероксидін білесіздер, бұл залалсыздандыру үшін қолданылатын қосылыс, оны жараға тамған кезде, одан көпіршіктер бөлінеді. Яғни, ол мына реакцияның жүргенін білдіреді. Су және оттек бөлінеді. Нәтижесінде теңестіретін болсақ, осы көпіршік біздің оттегіміз жай зат түзілді. Бір күрделі заттан басқа бір күрделі зат және бір жай зат пайда болды. Бұл реакция типі айырылу деп аталады. Яғни сутек пероксиді екі бөлек затқа айырылды. Су және оттекке. Келесі бір реакция жазатын болсақ, темірге мыс сульфатын қосатын болсақ, бұл жерде темір мыстың орнына келіп орналасады. Яғни, бізде темір сульфаты және мыс түзіледі. Бұл реакцияның типі орын басу деп аталады. Яғни, темір мыстың орнын басты. Нәтижесінде темірдің сульфаты түзілді. Ал мыс бөлек өзімен бөлек бір жай затқа айналды. Соңғы реакция кальций гидроксидіне, бұл XO деп аталады, қышқыл қосатын болсақ, H-хлор, бізде алмасу жүреді, яғни гидроксидтің орнына кальцийдің қасына хлор келеді, ал гидроксид келіп сутекпен қосылады. Яғни гидроксид хлормен орын ауысады, сутектің қасына келіп қосылады. Нәтижесінде кальций хлориді және су түзіледі. Реакцияны теңестіретін болсақ, мында екі қоямыз. Хлор екеу, хлор екеу, сутек төртеу, мында екі қоямыз. Оттек екеу, екеу теңесті. Сонымен оқушылар, бүгін біз жалпы химиялық реакциялардың төрт типімен таныстық. Бұлар қосылу, айырылу, орын басу және алмасу. Бұлардың біз не себепті осылай жүретінін түсіндірген жоқпыз, оны келесі сабақтарда тағы да талқылаймыз. Бүгінге сабағымыз аяқталды, сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар. Сау болыңыздар!